Еба. Не деген кеме, мына үйде кайф қой, қара. Мына телевизорда бір сасыған телевизор ғой. Хотя мына жақта бірінші этажда мебельдер бар. Екінші этажда әлі бөлмелерде мебель қоймаған. Нурик қайда? Ұрып кетейінші. Так. Нурик. Ау. Сен не істеп отырсың, ей? Екінші қабатта қысқасы мен не өз комнатама мебель қоятын да. А, өз комнатаңа мебель қоятсың ба? Артына мен де қоярмын құрсын. Мына жақта бірақ хотя бы нормальный заттар бар. Диван әдемі диван, қараңыздаршы, достар. Нурик, мен кеттім, короче. Далаға. Шын басым ауырып тұр, кішкене далаға шығып кетпесем болады ғой. Фу, не деген керемет таза ауа мынау, а? Мынау не сұмдық, ә? Это мынау? Мынау не пойыз жолы? Ай, сундук ашып көрейікші. Чё? Вагонетка? What the fuck, вагонетка мына, достар? Мынау қандай вагонетка бұл, не істейді сонымен? Әлде мынау жолмен жүреміз бе? Так. Не істейді? Ей, тоқтамай тұр ғой. Ей, ей, ей. Ой, шаршап кеттім бар ғой. Ой, жарық көрінген сияқты. Ой, мына жолға түсіп кеттім бар ғой. Тоқтай алмай қалдым бар ғой. Ах, ықық тиіп жатыр бар ғой. Жүрем деп жаман быт-шыт болып кеттім бар ғой. Мына жақта жүріп жатырмын, жүріп жатырмын, тоқтамай қалдым. Әрең келдім ғой мына жақтан. Қай жаққа келдім мен вообще? Ондай қандай жер? Мына зат? Мына жазу тұр ана жақта. Джоннидің ауылы? What? Қалай сонда Джоннидің ауылы? Түсінбедім. Так. Мына бір ауыл тұр, қараңыздаршы, достар. Так, достар, амандаспаппын ғой, достар. Бәріңе сәлем дейсіңдер. Мына иә, достар, мен дейтін осындай алдында мен мана дейтін мен жай ғана вагонеткамен жүріп осындай бір ауылға түсіп кеттім. Қараңыздар, мынау қандай ауыл мынау? Достар, қараңыздар, мен осындай бір ауыл тауып алдым. Не ауыл екенін түсінбей тұрмын, чё-то бар ғой. Чё-то, достар, подозрительно. Мына қандай ауыл мынау? Мынау қандай ауыл мынау? Так. Мына ауылда вообще тұрғындар бар ма? Бір үйге болсын кіріп көрейікші, достар. Қумай қойын, короче. Короче, достар, қайда жеделдер, достар? Жеделдер қайда? Қараңдаршы. Короче, мен аяқта пойызбен келдім де, пойызбен байқамай жүріп кеттім де өз үйімнен. Мына қараңыз, мынандай бір жерге түсіп кеттім. Джоннидің ауылы дейді, мынау кімнің ауылы сонда? Джонни дейтін кім вообще? Джонни дейтін ол ютубер. Ютубер? Сонда бұл ютубердің ауылы ма не? Иә. Джонни дейтін ол бір ютубер бар. Нормальный видеолар түсіреді. Бізге ұнайды. Бірақ ол қазір жоқ. Қай сонда қазір жоқ? Қайда кетіп қалды сонда? Ол дейтін, короче, ол дейтін кетіп қалды қалаға. Қалай кетіп қалды? What? Какой қала? Какой қала деппін ғой осыны. Қалаға кетіп қалды ма? Так. Сонда сендер өздерің жүрсіңдер ме, тек мында басқа ешкім жоқ па? Иә, бұл Джоннидің ауылы, бұл жақта Джонни тұрады, бірақ Джоннидің қазір өзі жоқ. Короче, сен кімсің? Мен де ютубермін, менің атым Арди. Короче, мен дейтін өз үйім болды, бізде ютуб хаус бар. Иә, сонымен. Короче, мен сол ютуб хауспен, ютуб хаус жақтарда, ютуб хаус жақтарында мен ютубтың ютуберлері тұратын. Короче, ютуб хауста мен дейтін бір пойыз жолын тауып алдым, байқамай түсіп кеттім, сосын тоқталмай қалды, мен докан қайда кетіп қалды мынау? Сосын бар ғой, короче, сосын барып мен докан келдім да, сосын жүріп докан тоқтамай қалды да. Сосын бай қарасам, жүріп бара жатсам, мына жақтан бір шықты мына ауылдан. Қандай ол мынау? Қандай сондай бір ауылға түсіп кеттім. Сен сосын барып келдім, міне ютубермін. Өзіңсің ба, әлде басқа адамдар бар ма? Өзім келдім, мына байқамай келіп қалдым. Негізі мен досым болған Нурик деген. Бірақ ол досым ютуб хостта қалып кетті ол. Ол бірақ мен дейтін өзім мына жаққа келдім, қалай келіп қалғанымды өзім білмей тұрмын, короче. Короче, дейтін мына жақта бір күн қонақ қонуға бола ма? Қайта аламын ба өзім ютуб хостыма? Қайта аласың, бірақ біздің бір шарттарымызды орындау керексің. Қандай шарттар? Біздің егіндеріміздің бәрін бізге істеп бересің. Не үшін істеп беремін? Сонда біз сені қайтарамыз. Егіндерің дейтін не, бірдеңе болып тұр ма не? Иә, алдында Джонни дейтін біздің егіндерімізді ұрлап кетті. Джонни сенді, бұл Джоннидің ауылы, бірақ Джонни тұрғындарының егін ұрлап жүр ма не? Иә, оның ол видеоға түсіріп алды. Біз оның ютубыдан ұрлап атқан жерін көріп қалдық. Мә, қай жерін ұрлады? Жүріңдерші, көрсетіңдерші. Ана жері, бері кел, қара. Қай жер дейді? Міне осы жерін ұрлап кетті. Мә, қайтадан егіпсіңдер ғой. Қайтадан егіп ектік, бірақ біз ексек те де бұл дұрыс істелмей тұр. Джонни біздің дұрыс еккенімізді быт-шыт шығарып, қайтадан өзі өтірік-өтірік еге салған. Сен енді соны дұрыстауың керексің. Е, ма, мына жерін ұрлап кеткен ба? Бірақ дұрыс қайтадан егіп кеткен, бірақ дұрыс екпеген да. Тұтып не істейік те? На, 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 саған еп. На, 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 на. Дұрыстап бәрін алып алайық, сосын барып қайтадан егеміз. Достар, короче, сосын мына мен жұмсатып қойған чорттар ғой. Мен не үшін істеп жүрмін бұлардың, өзім қайта аламын ғой. Короче, мен істемеймін нафиг сендердің заттарын. Мен не үшін істеп жүрмін, айтпашы, достар. Істейсің, әйтпесе қазір үйге қайта алмайсың. Еще түнде бізде зомбилар келеді. Ал сен өзің жүресің далада, біз сені үйге кіргізбейміз. Ай, жарайды, жарайды, жарайды. Так, айтпақшы, менде морковтың, так, мына жақта морковтар бар еді ғой, иә? Так, морковтар егіп кетейік, жарайды. Так, біз мен үйсіз қалдырамын деп тұр бұлар ғой. Жұрттар бар ғой. Қазір дұрыстап егіп кетейік, дұрыстап, дұрыстап. Джонни дейтін анда дұрыс екпеген дейді. Дұрыс екпей өтік-өтік еге салған дейді бізге. Сөйтіп ауылымыздың егіндерін құртып кеткен дейді. Джонни өз ауылының затын өзі ұрлап жүрген дейді ма. Джоннимен кездесу керек еді бар ғой. Джонни қайда, сол өзі қайда? Так, мен еттім. Бересіңдер ме үй? Иә, береміз. Сен дәл қасында тұрған осы үйді ал. Күтті үйді ма? Жерей береді маған осы үйді. Ал достар, мен ақыл маған бір күтті үй бере салды, құрсын есік берші. Так, так, бүйтіп сыртына қоямыз. Так, достар, все. Все, енді достар біздерге төсек қою керек, любой. Иә, тақтаншы дұрыстап. Фух, таң атқан сияқты. Ойбай, бісміллә, мынау не істеп жатыр ей? Кешіріңіз, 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 мен байқамай жатып қойдым. Короче, кетіп бар үй сасық. Ойбай, мен жатқан кезде қасым жатуға емес. Таң атты ғой уже, еба. Айтпашы, мен үйге қайтарам екен бұлар. Жетіл, мен бүгін үйге қайтарасыңдар ма? Қаяқта жол, мен білмеймін ғой. Жолды табу үшін, короче, біз қазір саған компьютерге таңдап қойдық. Бүгін түнде таңдап тауып қойдық саған жолды. Короче, сен құдықтың алдымен аяқпен жүре берсең, короче, аяқпен ба? Иә, сол жаққа жүре берсең, алдында сол өз ауылың табылуы мүмкін. Короче, біз сені картада тауып қойдық жолдарды, енді өзің тауып ал ары қарай. Все, рахмет айтпай ақ қой. Ой, черт. Иә, рахмет, рахмет. Ал достар, осымен біздің видеомыз біткен сияқты достар. Біз жаңа ауылымды таптым. Енді мына жақтан кете берсең, шынымен де таба аласыңдар дейді. Әйтеуір мынау қоштасып кетейік. Сау болыңдар, давай, ауылы, Джоннидің ауылы. Джонни келсе айтыңдар, мен номерін қалдырып кетейін, мен номерімді. Мә, ал. Все, болды, Джонни келсе, маған айт бірден. Бірден айт, мен бірден осы ауылға ана пойыз жолымен бірден келемін ғой, уайымдамай келемін ғой. Джоннимен кездесу керек, ютубер ғой енді. Бірге видео түсіріп, давайте онда, давай ауыл шетелдер. Давайте, давайте, давай, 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 давай. Кеттім. Thank you.